Бұл жай ғана инновация емес. Бұл жұмыс пен ойынға арналған күш. Galaxy Note 20 Ultra, Galaxy Watch 3 және Galaxy Buds Live арқасында ұлғайтылған. Мұның бәрі сіздің саусақтарыңыздың ұштарында. Терең дыбыс ағынымен таңғажайып Galaxy Buds Live әлемін ашыңыз. Естілмеген дизайн шаршауды кетіретін және бірнеше сағат бойы ойнайтын эргономикалық үйлесімділікті қамтамасыз етеді. Енді белсенді шуды болдырмайтын технологиямен және үш микрофонмен естіген нәрселер сізге сәйкес келеді. Қайырлы таң, команда! Барлығыңыз PowerPoint-ті көріп тұрсыз ба? Жұмыс немесе ойынға дайын. Бейне түсіру кезінде де дауысты анық естуге болады және ешбір дыбысты жіберіп алмайсыз. Ырғақтар туралы айту. Денсаулықты жақсарту үшін өзіңдікін бақылай аласыз. Смарт сағаттағы денсаулық сақтаудың ең жетілдірілген мониторингі. Galaxy Watch 3 телефонды ақпаратты тексеріп, жылдамдықты бақылауға мүмкіндік береді. Тіпті теледидарда да. Тағы бір нәрсе. Galaxy Watch 3 сонымен қатар жұмыс істеуге көмектесу үшін жасалған. Олар сіздің презентацияңызды қашықтан басқарады. Сізге қай жерде болсаңыз да көмектесуге көбірек еркіндік береді. Бұл жай ғана басқа смартфон емес. Бұл жұмыс пен ойын үшін күшейтілген күш.